Атырау облысының прокуратурасы аймақтық денсаулық сақтау басқармасы тарапынан бюджеттік қаржының тиімсіз жұмсалғанын мәлімдеді. 25 маусымда Атырау облысы денсаулық сақтау басқармасына атайыма Атырау әуежайы және тасымалдау акционерлік қоғамынан демеушілік көмек ретінде медициналық және қорғаныш құралдары берілді. Оның ішінде қорғаныш көзілдірігі 1500 дана, қолғаптар 6000 дана. Бір реттік медициналық маскалар 7000 дана, бір реттік комбинезондар 1750 дана, қорғаныш экрандар 1750 дана. Басқарма аталған қаражатты медициналық ұйымдарға бөлмей, ұзақ уақыт бойы барлық ұйымдарда қажетті қорғаныс құралдарының 3 апталық қоры бар деген сылтаумен қоймада сақтаған. Сонымен қатар прокуратураның қайта тексерісі кезінде шілде айында Исатай аудандық орталық ауруханасы 2,5 миллион теңгеге 500 дана қорғаныс комбинезоны мен 5000 дана медициналық бетперде сатып алғанын анықтаған. Ал Жылыой аудандық орталық ауруханасында 20 мың маска, 5 мың қорғаныш комбинезоны, 30 мың қолғап пен 100 мың көзілдіріктің жетіспейтіндігі белгілі болды деп атап өтті ведомствода. Осылайша басқарманың дұрыс қадағаламағанынан бюджет қаржысының тиімсіз жұмсалуына және ауруханалардың қажетті қаражатты алмауына себеп болды. Аталған факті бойынша материалдар тергеу жүргізу үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке жіберілді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.